Петропавлда бір отбасын қырып салған қанды қол қос күдікті ұсталды. Олар кәсіпкердің үйіне кіріп 17 жасар ұлы мен әйелін қоса өлтірген. Бірақ күдіктілердің бұл қылмысқа не үшін барғаны белгісіз. Қанды қылмыс Петропавл маңындағы Рабочий кентінде болды. Кеше күндіз кәсіпкердің үйінен 3 адамның өлі денесі табылған. Бұл отбасы жерлеу рәсімін ұйымдастырумен айналысады екен. Сондықтан таңертеңнен бері хабар ала алмаған кәсіпкердің қарамағындағылар дабыл қағыпты. Тек сол кезде ғана отбасы мүшелерін өлтіріп кеткен анықталған. Көршілердің айтуынша күдіктілер алдымен 17 жасар ұлын пышақтап өлтірген. Ал ата-анасына дүкеннен қайтып келген бетте табалдырықта бас салған көрінеді. Бірақ қылмыстың нақты қалай болғаны тергеу құпиялығына байланысты айтылмай отыр. Бір отбасын қырып салуға не түрткі болғаны да белгісіз. Аталған факты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-ші бабының 2-ші бөлігі 1-ші тармағы, яғни 2 немесе одан көп адамды өлтіру бойынша сотқа дейінгі тергеп тексерлердің бұрынғай тізіліміне тіркелді. Солтүстік Қазақстан облысы полиция департаментінің қызметкерлері облыс орталығын 2 тұрғынын ұзын ұсталпай ұстады. Күдіктілер Петропавл қаласы полиция басқармасының уақытша ұстау изоляторына қамалды.